Оралдағы жықпалы аурулар ауруханасына ресейлік үш дәрігер жұмысқа қабылданады. Олар инфекционист, эндоскопист, бактериолог. Дәрігерлердің екеуі қазір көші-қон құжаттарын рәсімдеп жатыр. Ал үшіншісі енді келеді. Медициналық мекеме басшылығы олармен еңбек шартын алдын ала бейресми келісіп қойған. Жаңа кадрлардың екеуі ер адам. Олар 31 және 32 жаста. Аурухана директорының айтуынша, шетелдік дәрігерлер елде ұзақ мерзімге қалуға ниетті. Екі жылдай сол іздеудеміз маман. Енді кеше деген осындай жағдайды маманымыз тауып отырмыз. Жалақы деген солардың жалақысымен бәрін бірге салыстырғанда ешқандай айырым жоқ. 500 мыңның төрісінде солай бактериолог дәрігерлер керек бізге. Тағы инфекционист келсе аламыз. Оларға қанша келісім беріледі жұмыс мында тұруға, уақытша жұмыс істеуге. Сонымен келісім жасаймыз ба?